Қазір жақын жаңалықтарынан алған топтама. АХШ Конгресінің Сенат 79 жастағы Уилбур Росты сауда министрі етіп бекітті. Forbes журналының мәліметінше америкалық кәсіпкердің мүлкі 2,9 миллиард доллар. Ол өзінің әл-ауқатын банкрот болған компанияларды құтқару есебінен жақсартқанымен танымал. Миллиардерге сенаторлардың 72-сі дауыс беріп, 27-сі қарсы болған. Рос АХШ президенті Дональд Трампты сайлауалды науқанында қолдағаны белгілі. Енді сенаторлар жаңа үкіметтің қалған 7 министрін қызметіне бекітуі тиіс. Ал Чилиде 3 адам алапат су тасқынының құрбаны болды. Тағы 19 тұрғын іздестірілуде. Зардап шеккендерді уақытша баспаналарға көшіріліп, құтқарушыға тікұшақтар жұмылдырылды. Көп әйелдер, балалар және қарттар апатты кесірінен 1,5 миллион адам сусыз қалды. Біраз елді мекенде байланыс жоқ. Өзендер арнасынан асып, жолдарды шайды. Су араласы лай үйлерге кірген. Елде мұндай тасқын 1968 жылдан бері болмаған. Ал көліктің қауіпсіздік жастықшаларын шығаратын жапондық Таката корпорациясы алаяқтық жасаған мойындады. Фирма жетекшілігі құрылғыларға қау барысын білсе де жасырып келгені белгілі болды. Қылмыстық іс АХШ сотында қаралды. Апат кезінде жастықшалардың істен шығуы не жарылуынан қаза тапқандардың дені америкалықтар. 16 адам көз жұмып, 180-і жараланған. Компания ел билігіне 1 миллиард доллар төлейді, 25 миллион айыппұл, қалғаны зардап шеккендерге өтемақыға кетеді. SpaceX компаниясы 2018 жылы айға астронавтарды емес, қарапайым туристерді жібермек. Бұл жоспармен компания басшысы Илон Маск бөлісті. Олардың есімдерін жариялаудан бас тартқанмен, болашақ саяхатшылар сапар құнын төлегенін айтты. Бірақ бағасы қанша екенімен бөліскен жоқ. Туристік миссия Дракон 2 ғарыш кемесімен ұшады. Оны орбитаға Falcon Heavy алып шығады. Ұшу бағыты 1968 жылғы Аполлон 8 миссиясына ұқсас. Кеме айға қонбайды, тек айналып өтеді.